أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته علم درجات الشغلان بزدرداس زدردجختن بارتكن иман мен ислам нығметін берген аллах тағалаға сансыз сансыз мадақтар мен мақтаулар болсын сансыз сансыз шүкірлер болсын пайғамбарымыз мұхаммад мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға салауаттар мен сәлемдер болсын жасап жатқан әрбір ғибадат құлшылықтарымызда дұға тілек ниеттерімізді алла тағала қабыл еткен болсын құрметті көрермен бүгінгі сіздермен қозғайтын тақырыбымыз отбасын асыру ардақты пайғамбарымыз мұхаммад мұстафа саллаллаху алейхи уассалам өзінің бір хадис шәріфінде былай деп айтады адамның қалтасынан шыққан қаражаттың ең сауаптысы ол отбасы үшін жаратқаны дейді яғни адам баласының берген садақаларының ішіндегі ең с сауап тұрғысы жағынан ең жоғарысы ең дәрежесі жоғары сауабы молы бұл өзінің отбасына жұмсалған қаражат екен яғни өзінің отбасы мүшелеріне бала шағаларына алып берген тамағы алып берген киім кешегі киім кешегінің барлығы садақа тұрғысынан сауабы ең көп осы болып есептеледі деген. енді бүгінгі тақырыбымыз отбасын асырау отбасын асырау дегеніміз бұл нәпақа беру деп те аталады нәпақа сөзі бұл араб тілінен қазақ тіліне енген сөз сөздік мағынасы азық түлік жұмсалған нәрселер және отағасының өз отбасына қажетті нәрселермен қамтамасыз ету деген мағынаны білдіреді яғни отбасында отбасын асырау бұл ер кісінің мойнындағы міндеті жаңағы айтып кеткеніміздей ер кісінің мойнындағы міндеті ер кісі о баста үйленген уақыттан бастап үйленген сәттен бастап өзінің отбасындағы керек жарақты дүниелер яғни қажетті болған өзінің отбасына қажетті болған дүниенің барлығын өз жауапкершілігіне алады алғаш үйленген уақыттан бастап әйелінің яғни өзінің жұбайының ә, болашақта болып жатса ұл қыздарының ә, тамағы жататын орны киім кешегі ауырып қалса дәрі дәрмегімен қамтамасыз ету бұл отбасындағы еркісінің кісінің мойнындағы міндеті ғабиден мұстафин атамыз үйленуді былай деп баяндаған екен үйлену дегеніміз өз құқығыңның тең жартысыннан бас тартып яғни өзіңнің құқықтарыңның тең жартысынан бас тартып және өзіңнің міндетіңді екі есеге көбейту деген екен ал енді шариғатымызда ысырапқа ә, да сараңдыққа да бой алдырмай отбасын асырау ер жігіттің мойнындағы міндеті болып есептеледі е ер, ер кісі бай болса байлығына сай кедей болса кедейлігіне сал сай ал егер біреуі бай немесе біреуі кедей болатын болса орта жолды ұстанып орта жолды тауып отбасын асырау бұл еркісінің мойнындағы міндеті ал енді кейбір ғалымдар нәпақаның өлшемі еркісінің жағдайына қарай өлшенеді деген екен яғни еркісі бай болса байлығына сай асырайды кедей болса кедейлігіне сай асырайды деп еркісінің тапқан табысына қарай бағалаған екен енді уақыт сәті келіп, балалы шағалы болып жатса ол бала шағасының да киім кешегі бала шағасының да ас ауқаты киім кешегі баспанасы бұл әкенің мойнындағы міндеті отбасыны асырау әке шешенің ақысы міндеті бала шағаның ақысы болып есептеледі екен енді бұл отбасымды бағу керек екенмін деп халалымен де хараммен де бағуға болмайды ислам рұқсат бергені секілді аллах тағала рұқсат берген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алм рұқсат берген бойынша тек қана халал ризықпен отбасын асырау керек отбасын бағу керек харам аспен отбасын бақпауға тырысу керек өйткені харам ас жеген бала ертең хайырсыз ұрпақтардың бірі болып өседі ал егер жаңағыдай тапқанымыз арам болатын болса жасап жатқан кәсібіміз арам болып жатқан болса сол арам малмен өсіріп жатқан ұл қыздарымыз ертең бізге қайырсыз ұрпақ яғни ертең бізге өзімізге бойынсұнбайтын қарсы келетін бала болуы ықтималы жоғары сондықтан да ер өзінің әйел бала шағасына халалынан ризық беріп жатыр ма харамнан ризық беріп жатыр ма не беріп жатқандығын не беріп жатқандығына мән беру керек екен аллах тағала құлға, бұл міндетті ер кісілердің мойнына уәжіп етіп қойды яғни шариғатымызда отбасын асырау

аяттың мағынасында былай делінеді ризығы кең кеңдігінен отбасын асырасын кімнің ризығы тар болса оған алла бергенінен отбасын асырасын алла әрбір жанға өз бергенінен артығын жүктемейді алла қиыншылықтан соң тез арада жеңілдікті береді дейді яғни аятқа мән беріп қарайтын болсақ аллах тағала айтып жатыр ризығы кең яғни бай адам болатын болса байлығына сай сараңтық танытпасын отбасын асырасын дейді ал егер кімнің ризығы тар болса оған аллах тағала бергенінен асырасын дейді Аллах тағаланың өзі беретін несібесі бар сол несібесімен асырасын дейді ал одан кейінгі аяттың жалғасында алла әрбір жанға өзі бергенінен артығын жүктемейді дейді яғни шамасыз жетпей жатқан болса әйел кісілер одан артығын талап етуге әйел кісі күйеуінің асырағанынан артығын талап етуге ақысы жоқ екен өйткені аятта айтылғандай аллаһ тағала өзі бергенінен артығын жүктемейді дейді ал егер шамасы жете тұра жағдайы жете тұра әйелінің ақыларын толық өтемей қоюға да сараңдық танытып өтемей қоюға да болмайды өйткені Аллах тағала бақара сүресінің екі жүз отыз үшінші аятында былай деп айтады бисмиллахи рахманир рахимаяттың мағынасында былай делінеді оларды жақсылап тамақтандырып киіндіру әкенің мойнында дейді яғни бұл міндетті жақсы деңгейде атқару бұл еркісінің мойнындағы міндеті болып есептеледі деген. сараңдыққа бой алдырып сараңдық танытып өзіміздің бала шағаларымыздың қажеттілігін өтемей қою бұл шариғатта дұрыс есептелмейді деген. бір күні хайнт бин утба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламға келеді ия расулалла әбу суфиян өте сараң дейді өте сараң кісі балам екеуімізге жететін нәрсе бермейді дейді яғни ризық несібелерімізден тартылтып қойған біздің балам екеумізге жететін нәрсе бермейді тек оған білдірмей алғанымызды айтпағанда дейді яғни біз оған білдірмей кей кездер оның дүниесінен пайдаланамыз балам екеуміз дейді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам айтқан екен өзіңе және балаңа жететіндей алуың саған рұқсат етіледі деген екен сондықтан құрметті көрермен өзіміздің отбасымыздың алдындағы міндеттерімізді дұрыстап мейлінше көркем түрде орындау керектігін осы жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам айтып жатыр және бір хадисте сахаба мұғауия әл Раду жеткен хадисте бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға келеді ия расулалла біз әйелдеріміздің алдындағы міндеттеріміз қандай дейді пайғамбарымыздан келіп сұрап жатыр ғой әйелдеріміздің алдындағы міндеттеріміз қандай дейді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам айтады не кисең соны кигізесің не ішсең соны жегізесің не жесең соны жегізесің дейді және қатты сөкпейсің үйдің ішінен басқа жерде бөлік жатпайсың деген екен яғни yani, әйелдің алдындағы еркектің міндеті енді еркек кісі бұл дүниеде тек қана ер басшы отбасында басшы болғаннан кейін бұл дүниедегі қажеттіліктерінің барлығына жауапты сонымен қатар қияметтегі жағдайына да жауапты болып есептеледі деген. сондықтан тек қана бұл дүниеде қарнын тойдырып оны киіндіріп ішкізіп жегізіп қана қоймастан қияметтік жағдайында ойлау керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өзінің хадистерінде айтады әрқайсысың басшысыңдар бақташысыңдар және сол баққан қойларына жауаптысыңдар дейді яғни әрбір отбасыда ер кісі басшы екендігін айтып және соның қол астындағы өзінің бала шағасына әйеліне жауапты екендігін айтады аллах тағала да сол сияқты аяттардың бірінде айтады отыны адамдар мен тастардан болған тозақ отынан өздеріңді және отбасыларыңды сақтаңдар дейді сондықтан еркісі кісі жауапкершілігі бұл дүниедегі тек қана ризық ә, және де киім дәрі дәрмек тамақ суын алып берумен ғана құтылып кетпейді ертең қияметке де жауапкершілік мойында болғандықтан еркісі осылардың барлығын мейлінше жоғары дәрежеде қадағалаған жөн болады бұл ер кісінің мойнындағы міндеті болып есептеледі деген енді атап өтетін, атап өтетін болсақ бұл дүниедегі ер кісіден сұралатын нәрсе ең бірінші әйелін тамақтандыру яғни әйел кісі ер қызметінде болғаннан кейін әйел кісі үйде тамақ жасайтын болғаннан кейін тамаққа керекті бүткіл нәрселердің барлығы яғни тамақ істеуге керек болған ұм, азық түлік болсын ұ, солған керек болатын құрал жабдықтар болсын не қажет болса тамаққа қатысты бүткіл нәрсенің барлығы бұл ер кісінің мойнындағы міндет екен екіншісі киім киім дегеніміз бұл жаңағы алтынмен аптап күміспен қаптайтындай емес әурет жерін жауып тұратындай киімді алып беру бұл ер кісінің мойнындағы міндет екен бұл жаңағы алдыңғы ә, уағызымызда айтып өткендей бай адам байлығына сай кедей адам кедейлігіне сай ал егер е біреу екеуінің біреуі бай біреуі кедей болатын болса орта жолды ұстана отырып қажеттіліктерін өтейді енді біздің абу ханифа масқабында әр алты ай сайын бір киім алып беру керек деп айтылған екен одан кейінгі үшінші басты мәселелердің бірі баспанамен қамтамасыз ету яғни оның тұратын үйін қамтамасыз ету бұл еркісінің кісінің мойнындағы міндет екен бұл енді міндетті түрде өзінің жеке шаңырағы болуы шарт емес бұл жерде жалдамалы пәтер болса да болады бірақ сол баспанамен қамтамасыз ету сол баспананы ұйымдастыру бұл ер кісінің мойнындағы міндет болып есептеледі деген аллах тағала естіп білгендерімізбен амал етуімізді нәсіп еткен болсын